Астанада бірінші халықаралық IT форум өтті. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының мұрындық болуымен ұйымдастырылған шара 200-ден аса кәсіби маманның басын қосты. Ақпараттық технологиялар саласына қандай өзгеріс қажет? Толығырақ мамандар пікірін тыңдап қайтқан тілшіміз тарқатады. Бұл бас қосуы бұрынғылардан өзгерек. Осыдан 10 жыл бұрын ауызға да алмайтын IT сөзі бүгінде бизнес салаға жылжытушы негізгі тетікке айналды. Қарыштап алға басқан, ақпараттық технологиядан қалыс қалмау әр кәсіпорынға жүктелген міндет болуы тиіс. Келелі кеңес осы төңірегінде өрбіді. IT саласын дамыту кәсіпорын жұмысын одан әрі жандандырады. Біз айтып отырған трансформация бағдарламасы бұл қор мен оның бақылауындағы портфельді компаниялар қызметін ауқымды жаңарту, жандандыру. Осы форумның арқасында өзге кәсіпорындар пайдалы ақпарат алды деген сенімдеміз. Мэри Месалия, Мэтт Гуивер сынды шетелден шақыртумен келген сарапшылар өз ойларын ортаға салды. Айтуларынша, бұл бағытты ірі кәсіпорындарға енгізу бизнестің жаңа тынысын ашады. Былтыр елбасы Самұрық-Қазынаға бизнесті трансформациялау бағдарламасын әзірлеуді тапсырған болатын. Олар өз кезегінде қарамағындағы компанияларға CAP технологиясын енгізбек. Қазақстан IT компаниялар қауымдастығының президенті Нұрлан Исин бұл жүйені толық зерттеу керек деген пікірде. SAP-ні кіргізу керек, себебі оның опытын алу керек. Бірақ та біздің IT компанияларға бір сектор беру керек, IT компания даму үшін. IT саласы бизнес алға бастаушы, қозғаушы күшке айналуы тиіс. Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры трансформация бағдарламасының аясында осыны жүзеге асырмақ. Заманауи технологияның арқасында үш нәрсеге жетуіміз керек. Тәуекел мен шығынды азайту, табысты көбейту. Оған жету үшін бірқатар шараларды қолға алудамыз. Алдағы уақытта өз нәтижесін береді деген сенімдеміз. Әр қиырдан жиылған 200 маман пікір алмасып, тәжірибелермен бөлісті. Астананың төрінде алғаш рет ұйымдастырылған форум келесі жылда жалғасын таппақ. Асқарбек Қазанғап, Ердан Рахманбердиев, 24 KZ, Астана.